Арамызда өз белсенділігін көрсетіп атырған жастар жүдә көп болып, бұл әлбетте сіздің теңдесіңіз. Ендігі нәубетті аңлағаныңыздай, менің теңдесім рубрикасына береміз. Ассаламу алейкум әйзілер, эфирде менің теңлесім рубрикасы. Бүгінгі мейманымыз Ибраим Юсуп атындағы дөретушілік мектебінің 11 класс оқушысы һәм осы мектептің жердегі жұлдызлар драма клубы бас жетекшісі Мұрат Жұмабаев. Ол жас болуына қарамастан осы драма клубта режиссерлықпенен шұғылданады. Ассаламу алейкум Мұрат, қош келіпсіз. Ассаламу алейкум, рахмет. Сізге қызықтырған сұрауларымызды беріп өтсек. Келің Мұрат, осы драма клуб туралы айтып берсеңіз, оның ашылуы қалай болды? Драма клубы, біздің жердегі жұлдызлар атлы драма клубымыз жақында ғана апрель айында өзінің бір жылдық апрельден апрельге атлы концерт бағдарламасын пайтақтымыздағы жас тамашагөйлер театрында өткеріп алдық. Бұнан міне саррас бір жыл алдын Ибраим Юсуп атындағы дөретушілік мектебінің талантлы актершылыққа қызығушы жігіт қызларының арасында кастинг өткеріп бұны ашқанбыз. Міне бүгінгі бір жылға шекем біз табыслы минет істеп кетіріппіз. Тек қана мектебіміздің ішінде емаса Нөкіс қаласының ішінде емес, бүткіл Қарақалпақстанның барлық районларына барып гастрол сапарлары құрдық, балалар үйіне бардық. Басқа да қаламыздың ішінде де аэропортқа, емаса басқа көп жерлерге барып өзіміздің гастрол сапарларымызбен қыз-жігітлеріміз актершілік қабілетлерін ең жайдырып, халыққа таныстырып кетіріпті. Жақында сіз Россия Федерациясында өткерілген очарование конкурсына қатынасыпсыз. Конкурс хақында сөйлеп өтсек. Майлы. Очарование халықаралық конкурсы Россия Федерациясы тарапынан өткерілді. Білесіз бе, бұл конкурста 230-ға шамалас қатынасушылар бүткіл дүния жүзінің 30-лаған мемлекетлерінен қатынасты. Һәм соның ішінде Өзбекстаннан 2 инсанның бірі болып қатынасуы бізге несіп еткен екен. Мен бұнан күтә мақтанамын, бұл үлкен күтә қуанышлымын, үлкен жетіскенліктерімнің бірі болды. Һәм біз бірінші онлайн басқышынан өтіп, Россияда болып өтетіғын басқышқа жолланба алдық. Һәм міне біздің және бір қуанышлы хабарымыз, мақтанып айталатығын жаңалық, осы халықаралық конкурстың лауреаты болуға миясар болдық. Көркем өнерге араласуыңызда кімнің орны бөлек деп айта аласыз? Жаслығымнан, осы мектепке барған уақытымнан бастап көркем өнерге қатты қызығамын. Әлбетте мектеп сахналарында, кейнала театр сахналарында, үлкен сахналарда да шығып ойнадық. Біздің бұл күнімізге жетісуде ұстазларымыздың орны әлбетте басқаша. Мектептегі, мысалы үшін, жастар ауқамында да біз өз белсенділігімізді көрсеттік. Республика көлемінде өткелетіғын ең үлгілі мектеп сардара классында республика бойынша біріншілікті қолға кірттік. Сосын бұл барлық жетіскенліктерімізде әсіресе көркем өнердегі мен жетіскенліктерімде, осы дәрежеге жетісуімде ұстазымыз һәммеге таныс болған Туран КВН командасының ветеран ағзасы Бақтияр Шәрбаевтың минеті оғада үлкен. Мен ол кісіге бүгінгі күнге шекем үлкен рахметімді айтаман. Шаршамасын, бізге ұстазлық етуді қармасын, талмасын деймін. Бәлкім сізді телеэкран арқылы көріп тұрып, ұстазыңызда қуанышлы шығар. Міне, гастрол сапарларына шықтым деп атырсыз, лауреат болдым деп атырсыз. Ендігі жағында мақсатларыңызды айтып өте аласыз ба? Әлбетте. Білесіз бе, 20-ға шықпаған жігіт үшін бұншелі жетіскенліктер әлбетте аңсат емес. Бұл әрбір жетіскенлігімізде, әрбір мақтанатығын гәп сөзімізде үлкен минетлердің астында жетістік. Мен бүгінгі күнге шекем осы жетісуімізде маған көмек берген барлық ұстазларыма, әсіресе Ибраим Юсуп атындағы дөретушілік мектеп жәмәтіне, администрациясына үлкен рахметімді айтаман. Себебі ұсылардың арқасында, сол инсанлардың арқасында бұл дәрежеге жетістік. Ал бұннан кейін болса, өз тарауымда өзімнің жөнелісімменен мемлекетімізге, бір жұртымызға пайдасы тиетіғын жігіт болуды, һәм мына өзім актер болуды қалеймен. Осы актершылықта, театрда, кино, Қарақалпақстан киносында үлкен жетіскенліктерге жетісіп, халқымыздың назарына түсуді, һәм білесіз, біздің халқымыз осы көркем өнерді, мәдениетті қатты жақсы көретіғын, сүйетіғын халық. Сол халықтың сенімін алып, мен де өзімнің жөнелісіммен халықтың назарына түсуді қалеймен. Рахмет Мұрат, еліміздегі жастарға өзіңіздің айтар пікір ұсыныстарыңыз болса, мархамат. Әлбетте.
өзім қатарлы теңдестеріме айтатығын пікірлерім, өмірлік тәжірибемнен келіп шыққан маслихатларымды айтайын. Өмірде инсан өзінің ұнатқан, өзі қалеген кәсіпті сайлау керек, өзі қалеген жолдан жүру керек. Әлбетте, әр бірімізге берілген екі аяқ бұл өзіміздікі, өзіміз үшін басқа біреудің жүруіне жол қоймауымыз керек деп ойлаймын. Мен көптеген жетістіктерге жетістім. Қазір өзімнің қатар теңдестерімнің алдында үлкен абыройға ие инсанмын деп беймәлел айта аламын. Себебі міне өзіңіз көріп куәсі болып отырсыз. Бүгінгі күнде менің 30-дан артық шәкіртлерім бар. Бұл кино болсын, басқа тарауларда болсын, өз тарауымызбенен халықтың назарына да түсіп отырмыз. Бұнан мысалы үшін 3-4 жыл алдын бәлкім бізде де осындай әртүрлі ойлар болды. Қандай тарауда кетсек болады екен, не істесек болады екен, әркім әртүрлі маслихатлар береді. Көпшілік бүгінгі күнде үлкен дараматты жұмыстарды істеуді қалайды. Бірақ мен үшін өмірлік сабақ болған нәрсе, көп дарамат еш уақытта бақыт келтіреді деген нәрсе емес. Инсан өзінің алдына қойған мақсатты, өзінің алдына қойған ойларын қанша дарамат келтіруінен тысқары, егер өзіне ұнаса істеу керек. Өзі қалесе істеу керек. Әлбетте, мәйлі көп дарамат келтірмесін, бірақ сол нәрсе бізге шын бақытты келтіріп бере алады. Міне әйзлер, әрқандай да бір жетістікке ерісу өз қолыңызда. Сондықтан минет етуден, ізденуден ешқашан шаршамаң. Осының менен рубрикамыз өз жұмағына жетті. Кейінгі салаларда көріскенше, қош, сау, саламат болың.